қазан айының бірі күнтізбеде қарттар күні. Осы мерекеге орай Екібастұз қаласының Атамұра мәдениет орталығында мереке иелерін салтанатты түрде құттықтау шарасы өтті. Ең алдымен дәстүрге сай құрметті тұлғаларды шаһар басшысы Аян Бейсекин құттықтады. Құрметті жерлестер, сіздердің өмір жолдарыңыз шынайы патриотизмнің, еңбекқорлықтың, адалдық пен ар-намыстың жарқын үлгісі болып табылады. Сіздер бүгінде өмірлік ұстанымдарыңызға адал болып, әрқашан басты істердің шыңына, көк шыңнан көрініп, бай өмірлік тәжірибеңізбен бөлісіп, жас ұрпаққа үлгі болып келесіздер. Сіздерге өміріміздің жалпы еліміздің игілігі жолындағы адал еңбектеріңіз үшін шын жүректен алғысымды білдіремін. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға бақыт пен жылулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Өз сөзінде қала басы Екібастұз өңірінде егде жастағы 22 мыңнан астам тұрғын тұратын болса, олардың көпшілігі қаланың қоғамдық өміріне белсене қатысып жүргендеріне алғысын білдірді. Құттықтау тілектен соң қала өнерпаздарының орындауында көпті тебіренткен күйлер тартылды, әндер шырқалды. Ерекшелігі сол, бұл күні Ақдастархан басына елеулі еңбектерімен көзге түскен бірқатары тұлғалар бой көрсетті. Мен ойлаймын, біздің қала басқа қалаларға қарағанда ерекше қала, жастардың қаласы. Сонымен қатар өзінің ардагерлерін ардақтайтын қала. Сондықтан осы қалаға келгеніме өте көп қуаныштымын. Осындай әрбір салада еңбек еткеніме қуаныштымын. Үлкендерді сыйлау мен оларға құрмет көрсету ата-бабадан келе жатқан өшпес салтымыз. Бүгінгі 1 қазан халықаралық қарттар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге дендеріңізге саулық, ұзақ ғұмыр, отбасыларыңызға бақ береке тілейміз.